Қаламызда әлеуметтік тұрмыс тіршілігі төмен отбасылар бар. Бұндай жағдайға түскендерге көмек қолын созатын белсенділер Нұр Отан партиясы Шымкент қалалық филиалынан табылып отыр. Ел жанашырлары берекелі бейсенбі күні қаламыздың 4 ауданындағы мүмкіндігі шектеулі жандарға, қарт кісілерге жетім бағып отырған әжелерге күнделікті тұтынуға қажетті азық-түлік жиынтығын жеткізіп берді. Қайырымдылық үшін көліктерге тиелген ұн, күріш, күнбағыс майы, макарон өнімдері сияқты күнделікті тұтынатын өнімдердің жиынтығын жасауға партияның белсенділері атсалысты. Алғашқы жиынтық Қаратау ауданының тұрғыны Қызайым Байғазиеваға табыс етілді. 75 жастағы әжей жол апатынан қаза болған ұлы мен аурудан көз жұмған келінінің 5 баласын қамқорлығына алған. Аталған көмек көрсеткені үшін қайырымды жандарға алғыстарын жеткізді. Мен мына Шымкент қаласында тұратын жаңағы ұлым мен қызымның өмірден өтіп кеткен әкесі де шешесі де өмірден өтіп тұлдыр қалған 5 жетім баланың әрі қамқоршысымын, әрі әжесімін. Мінекей 3-ші жылдың жүзі болды. Ата-аналары өмірден өтіп кеткен 5 тұлдыр жетім баланы бағып отырмын. Осы Шымкент қаласында небір азаматтар, мынау Нұр Отан, Қаратау ауыл әкімшілігі мына 5 жетім балаға қолдарынан келгенше жәрдем беріп атыр. Енді бүгін мінекей тағы да жәрдем алып отырмыз. Бұл елбасымызға да, осында жүрген азаматшаларға да алғысымыз шексіз. Жәрдем беріліп атыр, берілмей жатқан жоқ. Барлықтарыңызға аналық алғысым шексіз. Басқа немен не айтам?